Евразиялық экономикалық одағы аясында екі және көп жақты ынтымақтастықты нығайтуға мүмкіндік бар. Саясаттанушы Эдуард Полетаевтың пікірі осындай. Оның айтуынша, одаққа мүше мемлекеттер өнім сапасын арттыруға басымдылық беру тиіс. Былтыр Қазақстан мен Ресейдің тауар айналымы төмендегенмен биыл бұл көрсеткіш біршама өсті. Қол жеткізілген нәтижеден айырылуға болмайды деп есептейді маман. Есть горизонт планирования. Қазір жағдай тұрақталды. Ең бастысы біздің мемлекеттер бұған дейін келісілген шарттарды орындаса болды. Еуразиялық экономикалық одақ өз жұмысын белгілі бағыт бойынша жүргізеді. 2025 жылға дейін қарастырылған жоспарларымыз бар. Электр энергиясы, мұнай, газ салаларында бірнеше ортақ нарығымыз қалыптасқан. Жақында дәрі-дәрмек нарығы құрылды. Ресей елмен де экспорттық, импорттық қарым-қатынастар жақсы дамыған. Челябинск қаласында өткен кездесудің нәтижесінде құны миллиард долларды құрайтын келісімдер жасалады деп ойлаймын.